Алматы облысының бас санитар дәрігерінің жаңа қаулысы шықты. Бұл жолы облыс тұрғындарына қандай міндет жүктелді? Жаңа қаулыда нендей өзгерістер бар? Армысыз құрметті көрермен, тікелей эфирде бүгін хабары. Студиямызға жаңа құжаттағы жаңа қаулыны түсіндіру үшін сала маманын шақырдық. Сәкен Жамбулұлы, студиямызға қош келдіңіз. Алдымен бірден қаулыға тоқталсақ, карантин облыс аумағында күшейді ме? Әрине, күшейді. Алматы облысының бас санитарлық дәрігерінің қаулысы бүгін жарияланды. Дегенімен ол ертен 29-шы қазаннан таңғы сағат 7-тен бастап күшіне енеді. Ол жақта бірқатар шектеулер қойылды. Қатаң шектеулер деуге болады, өйткені оның себептері бар. Бұлай жалпы тілмен айта кетсек, өздеріңіз көріп жүрсіздер ғой. Көп деген қазір карантин күшейгенін айттыңыз, иә? Бұл алдын алу ма, әлде жағдай күрделеніп бара жатыр ма? Жалпы не себепті күшейтілді, соны түсіндіріңіз. Оның алдын алу мақсатында. Дегенмен оны айтуға болмайды. Өз Алматы облысына төңірегімізде осы ахуалдардың көтерілуін себептері бар. Дәл қазір эпидахуал қандай бізде? Қазіргі таңда тұрақты деп айтуға болады. Дегенмен жалпы Қазақстан аумағын алатын болсақ, дегенмен күнделікті осы індеттің көтеріліп атқанымызға көзіміз жетті. Күнделікті. Қазіргі таңда осы Алматы облысында 13 жағдай тіркелді. Бұл өткен тәулікте ме? Осы тәулікте. Өткен тәулік 27-сіне. Бүгін әлеуметтік желіде Талдықорған қаласындағы нөмірі 28-ші мектепте 3-ші сыныптың оқушысынан COVID анықталды деген ақпарат тарады. Жалпы осы сыныптарда оқып жатқан балалардан анықталып жатыр ма? Ондай індеттер анықталып жатыр. Дегенмен қазір Алматы облысында 12 оқушымыз тіркелді. Оның 3 оқушымыз нақты мектепке барып оқып жатқан оқушыларымыз. Қалған 9-ы онлайн режимде оқып жатқан оқушыларымыз. Негізі 12 жағдай тіркелген. Осы 12 жағдай бойынша сол сыныптар, мектептер жабылды ма, әлде қалай болып жатыр? Әрине, ол өз жерде біздің эпидемиологиялық мамандарымыз карантинге қаулыларын шығарып, заключительный дезинфекцияларын, бүкіл контактныйларын, бәрін эпидемиологиялық не жасап жатыр? Талдау жасап жатыр, дейсіз. Сәкен Жамбулұлы, бірден қазір облыс аумағына тоқтала кетейікші. Қазір қай өңірлерде бізде жағдай тұрақты, қай өңірлерде күрделі деген сияқты облыстың аудан қалаларына тоқталсаңыз? Жалпы айта кетсем, қазір Талдықорған қаласында тіркеліп жатыр. 12 бағанаға айтып жатырмын, 12 жағдай тіркелді деп. 13 жағдай деген, ол Талдықорған қаласында 6 жағдай тіркелген. Одан кейін Талғарда, Алакөл аудандарымызда, сондай аудандарымызда қазір осы ахуал тіркеліп жатыр. Түсінікті, енді қаулыға тоқталайық. Облыс тұрғындарына, жүріп тұруына, ары-бері қатынауына қандай да бір өзгерістер бар ма? Ең алдымен осыған тоқталайық. Қазіргі таңда қоғамдық көліктерге ешқандай шектеулер қойылған жоқ. Дегенмен керісінше өткен бағдарламада айтылғандай таңғы маршруттарында арақашықтығын солға бұнда қалдырдық 5 минуттық. Егерде интервал дейміз ғой орысша айтқанда. Сол интервалды кішірейттік 5 минутқа. Ол таңғы сағат 6-тан таңғы сағат 10-ға дейін 5 минуттық интервалмен жүреді. Одан кейін сағат кешкі 17:00-ден сағат 9-ға дейін кешкі рейске дейін сол уақыттарда интервалы 5 минуттан. Сәкен Жамбулұлы, жаңа қоғамдық орындар, қоғамдық көліктердің мәселесіне сәл кейінірек тоқталармыз. Дәл қазір осы тұрғындардың көшеде жүріп тұруы, қоғамдық орындарға баруы деген сияқты осы тұрғындардың жүріп тұруына қатысты қандай да бір өзгеріс бар ма? Тұрғындарына мысалы локдаун дейміз ғой, демалыс күндеріне бүкіл общественное питание қоғамдық тамақтану орындарына бүкіліне шектеулер қойылды. Дегенмен тұтынушыға дейін апаруға рұқсат етілген методом доставки дейміз ғой, сонымен рұқсат етілді. Сонымен қатар біздің нелеріміз басқа осы локдаунға сондай шектеулі қойылды. Ең күрделік ол біздің атамекен палата предпринимателі бар ғой. Солармен келісіп шешілген мәселе.
Қадырлы көрермен, хабарымыз тікелей эфирде. Біздің байланыс нөміріміз 400109, қала коды 87882 екенін естеріңізге саламыз. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, мархабат. Сәкен Жамбулұлы, енді бетперде мәселесіне. Бұған дейін де айтып жүрсіздер ғой, бетперде тағу тәртібіне тоқталайықшы. Дәл қазір далада, яғни көшеде бетперде тағу міндет пе? Әрине, осы бас санитарлық дәрігердің қаулысында нақты көрсетілген. Ғимараттың іші болсын, көше болсын, дүкен болсын, немесе бүкіл жерде бетпердені тағу міндетті. Яғни далада да, көшеде де, ғимараттың ішінде де, бәр жерде бетперде. Қазір бізде бетперде режимі е сонда? Әрине. Ал егер тақпаған жағдайда? Тақпаған жағдайда қазір өзіміздің азаматтарымыз бар. Сондай жанашыр азаматтарымыз. Сондай бейне бақылауға түсіріп, полиция қызметкерлеріне тапсыратын болса, дәлелдемемен қай жерде болған, қандай кісі екенін, фото видео екенін, айыпқа салынады. Әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Сәкен Жамбулұлы, дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Кеш жарық көрермен. Саламатсыз ба, кеш жарық. Мен кеше инвивода анализ тапсырып едім. Ішінде кісі толы, маскасыз, кезекте 40 минутта тұрдым қасыға. Одан кейін анализ тапсыруға одан бір сағаттай тұрдым. Сол кезде мына бір медсестра ғана анализ алып жатыр екен. Қан алып жатыр, балық кішкентай балалардан да алып жатыр, үлкендерде сол жүгіріп барып гинекологический креслодан әйел адамдардан мазок алып жатыр. Одан қайтадан жүгіріп қан алып жатыр. Сол перчаткамен. Сол инвивада не маска жоқ, не ешкім қарап жатқан жоқ, қадағалап жатқан жоқ. Ара қашықтық талабы сақталды ма? Сақталған жоқ. Видеоға түсіріп алдым мен, сосын шулаттым мен. Айттым, бұл неғып екі-үш адам неғып отырғызбайсыздар. Өйткені бәрі ақылы ол жерде. Қымбатқа түседі анализ. Рахмет. Болу керек қой. Жақсы. Түсінікті, рахмет. Сәкен Жамбулұлы, медициналық мекемелерде біз білеміз, бірінші кезекте ауру асқынған тұста осы дәл медициналық мекемелерде жағдайдың ұшыққанын білеміз, дәл қазіргі жағдайда мемлекеттік емханаларда, содан кейін жекеменшік емханаларда жағдай қалай, оны кім бақылайды, қандай талаптар қойылады? Оны барлықтарына талап бірдей. Бүкіл ол медицина саласы болсын, үкімет болсын, немесе жекеменшік кәсіпкерлер болсын, бәріне талап бірдей. Бұл кісіге айтарым, қай аудан екенін айтпады, осы Алматы облысы болар. Қай аудан? Талдықорған қаласы. Талдықорған қаласы, кешіріңіз. Осы жергілікті біздің басқармаға сол бағана видео бақылауын жіберсе, міндетті түрде оған бір шара қолданылады. Бір шара қолданылады. Оны дегенмен ертең осы Талдықорған қаласының басшысына ескертіп айтылады. Енді көрермен сауалына дейін біз қаулыға тоқталып жатқан болатынбыз. Ары қарай жалғастырсақ, мысалы, бұған дейін жағалауда, саябақтауда серуендеуге қатысты да топ болып серуендеуге рұқсат етілмеген болатын. Үш адамнан аспау керек деген сын талаптар болған. Бұған қатысты қандай да бір өзгерістер бар ма? Бұған ешқандай өзгерістер қалған жоқ. Қазіргі таңда енді күн суық қой. Көпшілік қазір көшеге шығып серуендемейді. Уже өзіңіз білесіз, қазір күн тезірек батып жатыр ғой, ерте батады. Сондықтан талап сол күйі қалды. Бұған ешқандай өзгеріс жоқ. Түсінікті, енді қаулыдағы негізгі деген шектеулерге тоқталып кетіңізші. Енді міне нағыз осы өзгерістер дейтін негізгі-негізгі шектеулер қандай? Мысалы, бізде моншаларымыз бар ғой. Моншалар, баняларымыз бар, сауна дейді, спа салондарымыз бар. Соларға уақытына шектеулі қойылды. Кешкі сағат 8-ге дейін деген. Басында еске сала кетейін, осы басында коронавирус басталып, бірінші карантин режимін жарылып алған кезде біз шектеулі басында таңертеңгіде қоятынбыз сағат 10-нан дегендей. Бұл шектеуді қазір алдырып тастадық. Өйткені мүмкін азаматтарымыз бар, таңертең барғысы келетіндер. Сондықтан уақытсы кішкене ұзарсын деп, жиын көп болмасын деп, сол уақытсын, таңғы уақытсын алдырып тастадық. Сонымен қатар бағанағы айтқаным, демалыс күндері тамақтану орталықтары мүлдем жұмыс істемейді, тек қана тұтынушыға алып баруы бар. Сәкен Жамбулұлы, сөзіңіз аузыңызда, бұл мәселені сәл кейінірек жалғастырамыз. Дәл қазір көрермен бар екен, күттірмейік. Алло, саламатсыздар ма? Тыңдап тұрмыз. Менің білгім келгені, мінекей қазір мысаға бұл баққан жағдайда байланысты, мысаға ашықтық сақтау керек дейсіздер. Осы күнде таңертең сын жұмысқа барамыз, кешкісін жұмыстан қайтамыз. Сол уақыттарда басшының іші тола, адам ешқандай ашық сақталғанын көрмейміз біз. Ол қалай сонда, оны қалай түсінуге болады?
Қай қоғамдық көлікті айтып отырсыз? 120 қай бағытта? Күнде мінетін өзінің маршрутым сол. Сіз қай өңірден хабарласып отырсыз? Алматы қаласынан. Түсінікті, рахмет. Енді Сәкен Жамбулұлы, Алматы қаласы бізге қатысы жоқ. Қатысы жоқ. Дегенмен қай жерге барып, қайда шағымдануына болады? Сол жергілікті басқарма басшылары бар ғой. Соған хабарласса болады. Немесе 102-ге хабарласса болады. Ал бізде осы қоғамдық көліктерде адамның шоғырлануын, қандай неде отыруын, талаптарын қалай қадағалап жатырсыздар? Бізде мониторинг группамыз бар. Осы күнге дейін 122 болатын. Қазір 268 мобильдік топ құрылды әкімшілікпен. Облыс бойынша 268. Сол мобильдік топтар соның барлық маршрут болсын, мекеме болсын, магазині болсын, рестораны болсын, солардың бәрін қадағалап тұрады. Дегенмен айта кетейін негізі, бағана сөзіңіз бөлдіңіз. Ал қазіргі таңда осы қаулыда дертен күшіне енетінде 60% қызметкерлеріміз қашықтық жұмысқа кету керек болады. Сол кезде ол біздің қоғамдық автокөліктерге де кішкене адамдар азаяды деп сенемін. Жаңа қоғамдық автокөліктерді айтып жатырмыз. Қоғамдық автобустарды тоқтатқанмен бізде қазір таксидің қызметі артып тұр, оларға сұраныс артып тұр. Оларды біреу қадағалап жатыр ма? Мысалы, лицензия дейміз. Қазіргі таңда Алматы облысында қоғамдық автокөлікке ешқандай шектеулі жоқ. Демалыс күні болсын, жұмыс күні болсын, ешқандай шектеулі жоқ. Қалай жұмыс істеді, сол уақытымен жұмыс істейді. Бағана айтып кеткенде, тек қана біз көлемін көбейтіп жатырмыз. Бірақ бәрібір де таксидің қызметін пайдаланушылар бар ғой. Енді ол өзінің несі ғой. Оны сіз қайсы біріне айтамыз таксимен жүрме деп. Бірақ қадағаланбайды ғой жерде. Онда ешқандай неміз жоқ. Ешқандай шектеулер жоқ. Жақсы, түсінікті. Қаулыдағы тағы да өзге де шектеулерге қатысты айтсаңыз. Ең басқа, сонымен қатар бізде бассейндерімізге шектеулі қойылды. Одан кейін бізде спортқа шұғылданатын азаматтарымыз бар ғой, фитнес-центр дейді. Соларға рұқсат берілді, тек қана 30%. 30%-ға ғана жұмыс істеуге болады, адамдарды қабылдауға. Сол басты шектеулеріміз. Түсінікті. Онымен қатар тағы да айта кетейін, сөзіңіз бөлейін. Ал бізде нелеріміз бар ғой, автокөліктерге қатынасты. Көлік жуу, СТО-ларымыз бар, шина монтажшыларымыз бар. Оларға кешкі сағат 6-ға дейін рұқсат етілген. Түсінікті, енді жаңа республикалық ведомствоаралық комиссия мектептерге қатысты айтты, мешітке қатысты, театрға қатысты айтты. Бұл жөнінде біздің өңірде қалай болмақ жұмыс тәртіптері? Ол негізі сізге айта кетейін, мемлекеттік бас санитарлық дәрігеріміз бар ғой Қазақстан Республикасының. Соның қаулысында нақты көрсетілген бір тармағы бар. Жергілікті бас санитарлық дәрігер сол қаруға қарамастан күшейтілуге мүмкіндігі бар. Түсінікті, кешірім өтінем. Кешірім өтінем, дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Кеш жарық, біз сізді тыңдап тұрмыз, көрермен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Иә. Мен карантин туралы айтайын дегем. Тыңдап тұрмыз. Біздің карантин дегенмен қай жерден хабарласып тұрсыз, көрермен? Ескелді ауданынан. Иә, не сұрайын дедіңіз? Мен қайғылық республикасынан келдім. Ол жақта мен туғандарым тұрады, ол жақта карантин болды. Бізде байланыс нашар болып тұр. Сауалыңызды қайтадан басынан бастап түсіндіріп жіберсеңіз, не сұрайын дедіңіз? Мен карантин туралы айтып отырмын. Жақсы, түсінікті, көрермен. Бізге байланыс нашар болып тұр. Кейінірек тағы бір хабарласуыңызды өтінеміз. Жақсы, Сәкен Жамбулұлы, біз сауалды түсінбедік. Ары қарай хабарымызды жалғастырсақ. Сонымен қатар мынау ойын сауық нелеріміз бар ғой. Орталықтар. Орталықтар. Соларға да сондай талап, 30% рұқсат етілген таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 9-ға дейін, 21:00-ге дейін нақты айтсақ. Ол жердегі жаңа қаулыда қойылған тыйым шектеулерді кім қалай қадағалап жатыр? Қадағалау барысы қалай? Мен сіз бағана айтып жатырмын ғой, бағана Алматы облысы бойынша 268 мобильді топ құрылған, оның ішіне
әкімшіліктің қызметкерлері кіреді, полиция қызметкерлері кіреді. Солар қадағалап, сонда осы карантин талаптарын бұзған жағдайларда солардың бәрін тіркеп, сосын біздің жергілікті басқармаларға бүкіл материалдар жібереді. Сол кезде олар жауапкершілікке тартылады. Бүкіл Алматы облысы бойынша қазір өсерні дейді ғой. Осында еткені... Тексеріс қадағалау шаралары жүйелі түрде жүріп жатыр дейсіз ғой. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосайық. Сәлеметсіз бе? 5-23 11 дезинфекция жасап жатқан көрген жоқпыз ғой. Бұл қоғамдық көліктер ме? Талдырған қаласы бойынша ма? Иә. Аха. Түсінікті. Зал алыстандыру, дезинфекция жасалғанын көрмедік дейді, байқамадық дейді. Ол қазіргі таңда қайтадан жасалынатын болады. Ол жергілікті атқарушы органдарымыз бар ғой. Солардың құзыретінде негізі. Ал егерде ошақта болатын болса, біздің қызметкерлеріміз міндетті түрде осы індет табылған отбасы болсын, мекеме болсын, үйінде табылса, солардың бәріне біздің мойнымызда зал алыстандыру очагтарды. Осы мына қоғамдық көліктерге тоқталайықшы. Қоғамдық көліктерде залалсыздандыру жасалмаған жағдайлар тіркелді ма? Қазіргі таңда онда тіркелген жоқ. Бәрі дер кезінде қойылған талаптарды бәрін орындап жатыр ма? Қалай жасайды? Негізі осының алдында қаулыда көрсетілген болатын. Осы рейстің басында жасайды. Одан кейін конечныйға барады ғой, өзін тұратын. Со жақта жасайды. Ол екі мезгіл, басында, одан кейін рейсі біткеннен кейін. Сосын рейстің шығатын алдында. Ол күніне қанша рейс жасар, оны білмедім. Но соңғы рет негізі талап бойынша жасалу керек. Бұл енді құжатта бар, бірақ құжатта бар. Күндіз күні бойы солардың қасында тұрып қадағалап тұратын адам жоқ қой, түсінікті. Дәл қазір бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Кеш жарық. Қазір осы жаңалықта естіватырмыз, Алматы облысында больницаларда искусственный интеллект, больницаларда именно рентген снимоктарда коронавирусты көрсетеді екен. Сол туралы хабарыңыз бар ма? Жақсы, түсінікті. Жақсы, енді осы жаққа денсаулық саласын жауы болар, не дегенмен жауап берейін. Рентген снимокпен дейді ғой. Әрине, рентген снимокпен оны коронавирустың бастамасын білуге болады. Өйткені әндай өкпесін түсірген кезде рентген снимокта матовый стекло сияқты болып көрінеді бастамасында. Түсінікті. Енді ары қарай хабарымызды жалғастырайық. Жаңа көрермен сауалына дейін біз мобильді топтарды айтып жатқанбыз. Президентте мобильді топтардың жұмысын күшейту керек деген тапсырманы беріп жатыр ғой. Жалпы олардың құзырына не кіреді? Мысалы, ол кісілердің жаңа тәртіп тексерушілер келе жатыр деп сескенетіндей қандай құзыр бар ол кісілерде? Жоқ, ол былай қарапайым тілмен айтқанда мобильный топтың прям біздің азаматтарымызға, кәсіпкерлерімізге айыппұл салу емес. Осы қойылған талаптарды сақтаса деген. Өйткені өздеріңіз көріп отырсыздар ғой, осы демалыс күндері өздеріңіз куә болдыңыздар. Талдықорған қаласының өзінде қаншама мейрамханалар жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде 100 адам, 200 адам жүр. Ол өте қауіпті дегенмен білмейміз ғой, ол қайдан бүкіл Қазақстанымыздан келетін азаматтар. Мүмкін біреуі індетпен ауыратын болса, қаншама халқымыз қауіпке төнеді. Сондықтан басты сұрайтын Алматы облысының тұрғындарынан, қонақтарынан осы қойылған талаптарды орындауға шақырамын. Қазіргі енді қойылған талаптың бәрі өзіміздің денсаулығымыз үшін ғой. Ең басты қазіргі таңда... Тәртіп бәріне ортақ жауапкершілік дейсіз ғой. Сәкен Жамбулы бізге хабарласқан көрермен барын ескертіп жатыр. Тыңдап алсақ. Сәлеметсіз бе? Біз сіз тыңдап тұрмыз сауалыңызды. Қоя беріңіз. Теледидардың дауысын басып қойсаңыз. Талдықорған, Бесқалада, Сырымбеттен хабарласып тұрмын. Мына біздер қазығымыз, субада басқаны автобус жүрмейді. Қалай жүрсем, мысалы, 80-тің артын жерден
сәрсер 800 мың теңге алып отыр. Бұл халықтың қалдығын қағып отқан жоқ па? Осыған неге бір әкімат неге бір заң қоймайды? Қала аралық дедіңіз, я? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Ескелді ауданынан хабарласып тұрмын. Аха, жақсы, рахмет. Жалпы бізде қала аралық қоғамдық көліктердің тәртібі шектеліп пе еді? Соны бағана айтып кеткен болатын. Бізде қоғамдық автокөлікке, автобусға, немесе таксилерге ешқандай шектеулі қойылған жоқ. Қалан ішіндегі болсын, аудан аралық болсын, қала аралық болсын, ешқандай шектеулі қазіргі таңда жоқ. Сенбі, жексенбі локдаун кезін айтып тұр көрермен. Демалыс күндерінде де жоқ, жұмыс күндерінде де жоқ. Ешқандай шектеулі қоғамдық көліктерге қойылған жоқ. Жақсы түсінікті. Сәкен Жамбулы, жаңа айтып отырсыз, ешқандай шектеу жоқ деп, бірақ қазір бізде облыс орталығына, аудан, қаладан, сырттан, республиканың өзге аймағынан қатынайтын адамдар көп қой. Оларды қалай бақылап жатырсыз? Оны қазіргі таңда, егер де осы ахуал көтеріліп жатса, онда оны келешекте Межведомство координационный советте оны талқыланатын болады. Қазір мен сізге оны жабылады немесе жабылмайды деп оны айта алмаймын. Жоқ, мен жабылу-жабылмауын айтып тұрған жоқпын. Келіп кетуші адамдарды қалай бақылап жатырсыздар? Қандай да бір талаптар бар ма? Талап ең бастысы бетпердемен отыру. Екіншісі жүргізушілер міндетті түрде дезинфекция жасату автокөліктің ішін. Ең басты талаптарымыз тек қана осы қазіргі таңда. Түсінікті. Бұған дейінгі эфирлерімізде көрермендердің көп түскен сауалдар дезинфекция шараларына қатысты болатын. Қала көшелерінде жаңағы подъезд дейміз ғой, көп қабатты үйлердің подъездерінде, кіреберісінде дейміз. Жалпы осы қалай жүріп жатыр, қазір бар ма, жоқ па? Жаңағы айтқандай, ол жергілікті атқарушы органдардың міндетінде дезинфекцияны жасату. Жергілікті атқарушы органдардың. Сіздерде қаулыда талап бар ма ондай? Талап бар. Қаншалықты жиі жасалу керек? Қанша уақыттың аралығында? Ол мысалы, баған айтып кеттім ғой сізге, күніне бір рет жасату міндетті. Мысалы, біздің ең басты мақсатымыз ошаққа барып, ошақта індет шыққан ошаққа барып дезинфекцияны міндетті түрде жасау. Ол 100% орындалып жатыр. Түсінікті, мына соңғы қаулыға байланысты айтарыңыз болса, мархабат, сонымен түйіндейік. Бағанағы ең басты мақсатым біздің денсаулығымыз ғой. Сондықтан Алматы облысының тұрғындары мен қонақтарына бір қоятын өтінішіміз, басымыздан өтті осы індет бірінші толқыны. Қазір енді екінші толқынына деген осы қойылған талаптарды сақтауға шақырамыз. Өйткені өзіміздің көптеген туысқандарымыз ауырды, көршілеріміз ауырды, бауырларымыз ауырды, көптеген азаматтарымыз осы індеттен көз жұмғандары бар. Мүмкін осы қазір байқап отырмыз, мобильный топтан күнделікті бізге мәліметтер түседі. Мынандай жерде той жасап жатыр, мынандай жерде жиын жасап жатыр деген. Оның бәрі мүмкін ұмытылып кеткен шығар, осы бірінші індеттің қанша азаматтарымыз көз жұмған. Сондықтан бір шақырарым, кішкене ой жинап, осы қойылған талаптарды сақтауға шақырамын. Түсінікті. Сәкен Жамбулы студиямызға келіп, сұхбат бергеніңізге алғыс білдіремін. Рахмет. Қадірлі көрермен, осымен тікелей эфирді аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде амандықта жүздескенше.